осы жылдың 12 екінші күні коррупцияға қарсы күресу жұмыстарының нәтижелілігін рейтинг бақалау системасын енгізу ләжларі haqындағы президент қарары қабыл етілді осы қарардың мазмұн мәнісі бойынша толық қарақалпағстан республикасы әділлік министрлігінің қаникесі мағлұмат береді қарарға муапық коррупцияға қарсы күресу жұмыстарының нәтижелілігін рейтинг бақалау системасы еңгізіледі. онда рейтинг бақалау төмендегі бес бағдар бойынша белгіленген индикаторлар декарында әмелге асырылады Бұл бірінші ә, мәмлекеттілік шөкімлерде коррупцияға қарсы көресу бойынша механизм әмде қоқи тикарлардың үсіліп шығылғалығы әмде әмелиятқа еңгізілгелігі. Екінші, коррупциялық қауіп қатерді анықлау, бақалау, һәм оларды азайту бойынша ә, әләділердің әмелге асырылғалығы. Үшінші, мәмлекетлік шөлкен мағаш бақшыларының ә, коррупцияға қарсы мауасасыз мәзебетті көрсетуші әрекетлерінің бар екелігі төртінші қызметкерлердің коррупцияға қарсы күресуге байланысты ішкі тәртіп қағидалардан хабардарлығы әмде бұл тарауда ә, білім һәм көнікпелерді асыру бойынша іслардың әмелге асырылғанлығы бесінші коррупцияға қарсы күресу бойынша тиісті тарау ямаса ә, тармақ кесімінде халықтың хұқықи санасы де хұқықий мәдениетін жоғарылату бұл індетке қарата маасасыз мнсеетті қалплестіруге қаратылған үгіт насихат ләжларның нәтижелілігі бұл рейтинг бақалау системасы 2022 жыл 1 февральдан бастап эксперимент өзінің жұмысында коррупцияға қарсы менеджментті еңгізіп атырған 26 мәмлекеттік мемлекеттік мекеме өкімдердің жұмысында ал 2022 жыл 1 бастап болса барлық мемлекеттік өкімдердің жұмысында енгізіледі рейтинг бағалау е антикор УЗ электрон платформасы арқылы әмелге асырылады коррупцияға қарсы күресу жұмыстарының нәтижелілігі 0 балдан жүз баллға шекемгі рейтингте бағаланып жұмыс нәтижелілігі жақсы қанатландырарлы әм қанатландырарсыз категорияларда ажыратылады ізбе екі жыл коррупцияға қарсы күресу нәтижелілігі қанатландырарсыз деп табылған мемлекеттік мекемеөкіедің басшыларына нтзами жауапкершілік шараларын қолдау мәселесі көп шығылады